Алтындарымды алдым, түзелерімді алдым. Ой, мен қызыл жимадан алмайды. Не болды? Тұр ғой міне, тұр ғой міне. Адам есін шығарып тұр. Майра апа, бәрін алдық қой. Сонда мына машина салсақ не болады? Жарылатын шығар. Әй, досым, сендің айтпайтын жоқ. Сал. Майра апа, жалғыз өзіңізге осыншама жатып шықтың ба? Сала бастың. Қазақтар кедей болсаң көшіп көр деп бекер айтып. Арман, сал. Ой, осы біздің машина молодец. Балаларым, енді бар ғой, үйді тазастаңдар. Өздерің өздерің қараңдар. Алик, мына үй саған полностью саған. Мына құжаттар. На құжаттарын бәрін қашан жасап үлгергенсіздер? Біздің ерте тұрамыз ғой, сендер сияқты емес қой. Сіземіз ата қолан неге таңатпай тұр болды, не істейді? Алик, настроен жоқ қой. Сен мен қимай тұрсың ғой деймі? Ну, привык уже. Әй, балам. Әй, жігерме, кел, бет сүйгіз. Кел. Сен алдында армияға алып кетеді деп қашып жүр екенсің ғой. Армиядан қашуға бола ма екен? Сен деген ер азамат емессің ба? Ал ер азамат үшін отан алдында борышын өтеу маңызды. Қазір армия деген не? Десант болып кеткен. Бұрын біздің кезімізде 2 жыл болған, а қазір 1 жыл. Зато 1 жылдың ішінде сен тәртіпті, үлкенді сыйлауды, отбасыңды, тіпті бір тұтас елді қорғауға тәрбиеленесің. Бауыржан Момышұлы атамыз тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деп кеткен. Так что, балам, ойлан. Яға, ойланам. Это приказ, а приказ не обсуждается. Ал, қалеке, бол, жиналамыз, жүріңдер, жүріңдер, болды. Жиналып кеттім. Аға, тұрға шақырасыз сұл. Шақырамын ғой міндетті түрде. Ал, қалеке. Мына сумка кімдікі? Жақсы. Сумка кімдікі? Ой, ой, айттым ғой, бірдеңе ұмытып тұр. Ашшы. Сөйтсіз етіп кетті ғой, құрсын. Ал, жақсы. Айттым ғой, бірдеңе ұмытып тұрған сияқтымын. Ай, жарайды. Жақсы, жақсы. Ал, жақсы. Кел, кел, кел. Деген қуаным, бұл не деген бақыт. Осы Алик ағаға не болған? Кішеден бері көңіл күйсіз жүр ғой. Ренжіп жүрген шығар бізге. Не үшін ренжиді ол? Ей, может, косячить етіп қойған шығармыз. Қайда косячить? Қыздар, жігіттер. Карина дейтін настроение бар. Сендерді сезіп тұрсыңдар ма? Бір күйіктің ба, еш шығып тұр ғой. Я, я, я. Это я. Үйді аластап жатырмын. Майра апай сказала, чтобы мы держали дом в чистоте. Сендер, қыздар көтерілсіндер, е? Ол жайдан жай адыраспан жасай беруге болмайды ғой. Үй шашылып жатса ол, жинау керек ол. Мына бардаққа бір адыраспан да көмектеспейді. Это все профилактика. Жанна, молодец ғой. Басқа қыздарың семья тұр ғой сендер. Өздерің бөлмелеріңді жасап жүрсіңдерші. Хорошо, отсюдом. Угу. Ага. Тогда после Нового года обсудим. Кому сулешь отсюд? А. Да так, неважно. Кайдан кележат стар? Астнан. Нормально, вот редок жаны лиду, а ласта псасту жирт. А, это ваша Сэнди. Кеттік барлығымыз тикток түсірек? Я? Тикток түсірмеген көп болды ғой? Біздің статистикамыз ұшы түсіп кеткен шығар. Сен статистикан жақсы как раз. Қыздар, честно скажу, вообще желание жоқ. Оның үстіне сплошной негатив болып кетті. Басылсыншы бәрі. Карин, это, прости меня, пожалуйста, блин, ну, реально, тупанул и... Реально, тупанул, у меня сохраняется мало. Карина, дұрыс түсінші, я вообще, өзім бәрін айтайын дедім, өзің айтқызған жоқсың ғой, тоже жағала... Ты чё, наезжай деді науызға? Блин, а чё, мне это можно? Ту ё-моё, а?
Тебя еще не хватало. Да. Алло, привет, дорогой муженек, калайсын. Че надо? Ты что, по мне не соскучился? Эй, Семен, у меня это вақыт жоқ. Скучал, кучал, деп басымды қатырады ғой еще. Карин, пойми, я... Честно, я искренне... Чё, не керек саған, айтшы? Я надеюсь, ты не заставишь мне стоять тут перед воротами. Обычно наоборот, так парни девушек ждут. А? Не понял я. Да вот, перед твоим домом стою. Я через знакомых пробила. Оказывается, дом твоей бабушки теперь принадлежит тебе. Поздравляю. Семен, тындай. Адам қайтыс болған кезде не поздравляет, түсінесің бе? Запомни. Не, ну этому я, конечно, соболезную. Короче, я уже здесь. Ты жену выйдешь встречать? Или мне самой зайти? Сейчас я подойду. Блин, көп просмотр жинаса екен. Сендеге не болған? Тикток түсірек деп еді, көзің шығып қалды ғой. Білмеймін ғой. Алдынан бері өзі бір түрлі жүр ғой. Или Алигаға екеуі ренжісіп қалды ма? Жоқ ғой, олай емес шығар. Жеке Жанел мен гороскопын жіберді. Бүгін мен жолым болады екен. Осы гороскоп, нумерология дейтін әңгіме сенесіңдер ма не? Олар өтірік айта салады, былай, то былай. Соның бәрін өзім айта саламын ғой. Айтшы ал. Так, сенің гороскопың қандай? Телец. Телец дейсің бе? Телец. Иә, бүгін сендердің жолдарың болады иә. Мен құмас, сен мен айтқан қайталап бердің ғой. Бәрі бермес пе, өтірік қой. Ертеңге жол, еще әр күні де жол болады. Короче, өзіңе байланысты бар ондай. Сен маған қарсы шығу да всегда осы. Мен кім біліп бере алмайсыңдар ма? Сен гороскопың қандай? Оны білмеу негізі ұят па? Жоқ, ұят емес. Оны да білмеймін. Сен туған күнің қашан еді маңдай? 28 июнь. Маңдай? Сен рак екенсің ғой? Я, мен рақпын. Мандай қаратында, рак сіздің өміріңізде өзгеріс болады. Соған дайын болуыңыз қажет. Алдыңызда келе жатқан қиындықтан қашпай, соған төтеп берсеңіз, әрі қарай жолымыз ашық болады депті. Точно армияға бару керек. Жо? Жігіттер, мынау знак. Мен армияға баратын болдым. Эй, қуасың ба, мен армия туралы ештеңе айтқан жоқпын ма? Армия ма еще? Жігіттер. Естеріңде болсын. Армияға бару, ол әрбір ер азаматтың отан алдындағы борышы. Егер мен бармасам, сен бармасаң, сендер бармасаңдар, біздің егемен елімізді кім қорғайды? Армияда олар? Досжан, бұнды әзілдеріңді армияда айтпа сен. Сен не, военный кинолар қарап тұрғансың ба қайтан? Эй, Манды, сен сүрезін айтып тұрсың ба? Армияға кетейін деп жатсың ба не? Иә, сүрезін айтып тұрмын. Ертең военкоматқа барамын, сосын кетемін. Өй, не үшін ертерек айтпағансың? Біз кішкене стол жасап, проводы істейтін еді ғой. Сол айтамын, достойно шығарып салу керекпіз ғой біз. Енді өзім қазір біліп тұрған жоқпын ба? Че сидишь? Погнали. Супермаркетке ананы мына. Әуре болмай ақ қойыңдар. Точно ма? Или әуре боласыңдар ма? Ой, тасташ. Ана, қатты әуре болып қоймаңдар. Со, алдында процент ашып кеткен ба, бірдеңе болып кеткен. Нас, что случилось? Нас. Мандай. Мандай? Ренжітті ма сені? Нас, оның сөзіне мән бермеші.
Білесің ғой сөйлей беретін. Ачу. Мандай жаман аурумен ауырып қалыпты. Ракпын дейді. Рак? Ты серьезно или шутишь? Олай ойнамайтын шығарым енді. Жаңа бөлмесінде балаларға айтқан естіп қалдым. Привет, жена милый. Халайсень. Слушай, я тебя умоляю, давай кино играть не будем, а? Че надо? Даже не будешь здороваться? Ладно. Да, неплохо ты устроился. Большой дом, своя машина. Еще и знаменитым продюсером стал. Знаешь, я всю дорогу думал, в чем же секрет успеха, да? Формула счастья. Оказывается, в том, что тебя нет в моей жизни. Че надо? Я скучала. А сегодня я жахтар матерся. Слушай, тебя не было 2 года. Тут нарисовалась, я скучала. Время проходит, люди меняются. Может, домой зайдем? А то жара колду. Слушай, ты никуда не зайдешь. Иди в балар бар. Я не хочу, чтобы они тебя видели. Да я сам тебя не хочу видеть. Слушай, я тебя умоляю, да? А? Забудь этот адрес. И больше никогда сюда не приходи. Давай. Нас болды. Жыламаш, барлығы жақсы болады. Нас, сені бір минутқа ала ма? Жеке сөйлесуіміз керек еді. Не болды? Нас, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Ештеңе айтпай қойғанды. Мен бәрін білемін. Осы сен мен кеткен кезде жылайсың ба? Мені сағынасың ба? Құмаш, әрине. Ол жақтағы өмірдің қандай екенін ешкім білмейміз ғой біз. Ал мен скоро білемін. Маған аз қалды. Мен алып кетеді скоро. Мүмкін дәрігерлермен сөйлесіп көрерсің. Сөйлестім, сөйлестім. Нас бәрібір кетесің деп тұр. Оңай нәрсе емес. Мен алдыңда тұрған кезде осылай жылап тұрсың. Ертең мен кетсем не боласың? Сені кім жұбатады? Саған кім поддержка береді? Қайдағын айтпас. Егер менің қолымда болған кезде сен өзімен бірге алып кететін едің. Құмаш дүйсенбек, қайдағын айтпай. Мүмкін бірден не қылып шешуге болатын шығар. Болады ғой шешуге. Бірақ оған көп ақша керек. Бірақ нас түбі баратын жерім сол ғой. Асықпаш дүйсенбек, сен әлі жассың ғой. Нас, білесің бе, бұл өмір ғой. Біреулер ерте барады, біреулер кеш барады. Демек, менің де уақытым келген шығар. Жақсы онда, мен ұмытпа, хат жазып тұр. Мен сені ұмытпаймын, Нас. Өзімен сөйлестім, рас екен. Но, есть и хорошая новость. Қандай? Көп ақша керек дейді. Сонда оны құтқаруға болады. Естісе болады екен. Думаю, может открыть сбор? Тик-токқа салып жібереміз, сосын жиналған сумманы Дүйсенбекке береміз. Себе қарсы болады сияқты. Нас, какая разница? Қарсы бола ма, болмай ма? Он же хочет жить. Онда посты Дүйсенбекке көрсетпей ақ қойыңыз. Ақша жинайтынымызды білсе, ол қарсы болады. Я? Онда посты Арман мен Досжаннан тығып қойық. Әйтпесе айтып қойып жүрер. Давайте. Дөсі қайтпақшы, Дүйсенбек қайда кетті? Ол Назбен сөйлесе етіп қолды. Екеу жылап қоштасатқан шығар. Наз, мен күтесің ғой мен? Әрине, мандай. Мен сен мандай, сөздей.
Әлші қалай? А, әр күлінде күтем. Күлемет келдік болшыға. Жоқ, Арман, я все понимаю, но конфеты без сахара это никак. Ура. Эй, не үшін жоға түсіндір? Или дарама көрінерім ата? Мандай. Жақсы, біз назы түсінеміз, да? Ну, сендерге не жоқ? Не деген жүрегі жоқ адамсың? Ойбай. Жүрегім. Қайда кетіп бара жатсыңдар? Супермаркетке барадық, іштен керек жоқ па? Керек емес. Неге? А, просто ертең мандай кетеді да, соған дұрыстап тұрып сол әзірлеу керекпіз ғой. Біз пока барып сок, пок, там компит, манпит дегендей өзің сами понимаете, да? Просто ана аяқта жей алмайды ғой деді. Это вам что, праздник, что ли, чтобы накрывать на стол? Ни в коем случае. Ты чё, Жанай? Жанай, для кого праздник? Для кого горе да и на него? Так что здесь не горе, здесь счастье. Не плачьте. Вообще, ужас. Хватался кио, Барго. Алло. О, Асламагма, как вы? Ничего, нормально. Как? Документы готовы? Все, все тогда заеду, заберу. Ага, давайте. Алло, Жанна? Слушай, надо увидеться. Что? Я соскучился? Слышь, не гони. Я говорю, увидеться надо. Давай. Чисимбек, не сидим жатсын. Сендерге қашан қайтам, мен мондай деп айтындаршы деп. Кетерде айтындаршы хотя бы мондай деп. Ар жақта мен ешкім мондай деп айтпайды. Мондай, неге соншама асығыссын? Мен шешіп тұрмын ба бұның барлығын. Ертең кететін болдым мен. Ал қазір мен жағыз қалдыршы. Кетші. Кетпейм. Кетші. Жоқ, кетпейм. Кетпейсің қой, кетпейсің. Кетпейсің ба? Кетпейм, кетпейм. Ойбай, отан алдындағы борышымды өтеу керек деп қуат бар ғой маңда. Сен де қуасың осы точно. Не аламыз? Білмеймін да, көрік. Арман. Арманчик. Че там? Шоколад жейсің ба? Е, не қыласың оны? Көрінген нәрсе ала бермеші осы. Бізге маңдай сыйлық алу керек қой. Қандай сыйлық? Енді әскерге барғанда бір бізді есіне алып тұратын сыйлық керек қой. Бізде осы қанша ақша бар еді вообще? А? Вообще қанша ақша бар деймін? Ақша бізде жетеді. Түсіріп алған жоқсың ба? Ой, ой, ой. Бізде целый 15 мың теңге бар. Так что давай тезірек барып сыйлық алайық. 15 мың теңге. Ну қазір как-нибудь потратим? Так, мына жақта жоқ сияқты. Или шоколад аламыз ба? Е, жүрші ана жақтан көрейік. Қаш, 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 қаш. Раушан, роза, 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 роза. Ты мне угроза, розу, розу, гроза. Неге жылайсың, боза, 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 боза. Шамадан артық, чё за доза, доза, доза. Раушан, роза, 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 роза. Ты мне угроза, розу, розу, гроза. Неге жылайсың, боза, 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 боза. Шамадан артық, чё за доза, доза. А, мы в порядке. Саламатсыз ба? Опа. Бұл қалай, саған бізді өмір неге ұнамай. Тұра, тұрындыршы. Чектерінді беріндірші. Тексерді. Біз аға бәрі үшін төледік қой. Түсінбесеңіз ана апайдан сұраңыз кассиршыны. Жігіттер, мен камерадан көріп отырмын бәрін. Аға көріп отырсаңыз, біз ештеңе ұрлаған жоқпыз ғой. Серьезно, а? Мәне? Жүндірші атын, келдірші. Мой дорогой муженек пришел. Спасибо, что пригласил в кафе. Все-таки сагнуганцы. Слушай, не начинай, я тебя умоляю. А. Во-первых, я не твой муженек. Во-вторых, я пришел, чтобы поставить точку во всем этом цирке. Не поняла. Вот бумаги о разводе. Подпиши, пожалуйста.
Не хочу я из-за тебя всю свою жизнь портить. Ты думал, ты так легко разведешься? Не понял. Вообще-то, по документам, я твоя жена. И 50% твоего имущества принадлежит мне. Чем делиться будешь? Что предпочитаешь? Чё-то я сейчас не догоняю. Я о доме, который тебе достался от бабушки, или тикток-хаусе. Выбирай. Дом или бизнес. Короче, мне надо идти. Потом поговорим. Альгаға аудио жібердім. Қыз келем дейді. Шо, давай. Видео түсіре берейік онда. Өзің сөйлейсің ба? Сен сөйлей берші. Мен бас жылап жіберем. Давайте, қазір. Фамилияң кім? Аға, біз ұрлағымыз келген жоқ. Случайно ұрладық, чес. Ге, аузың жапшы ма? Вообще сөйлемей ақ қойшы. Ағай, мен түсініңші ағам, ә? Байқамай қалтасына кетіп қалды. Өзіңіз ойланып көріңізші, біз 10 теңге продукт аламызда 200 теңге шоколад ұрламаймыз ғой. Логично. Оны түрмеде айтасыңдар. Ағай, қайдағы түрме, мен? Шоколадқа бола түрме кетпейміз ғой енді. Сол айтамын аға, ұят қой. Біреу сұраса, не үшін отырдың деп, шоколад көрладың деп айтпаймын ғой. Қысқасы, жігіттер, 5000 теңге штраф төлеңдер де, жүре беріңдер. Аға, бізде ақша жоқ, ақша болса шоколадқа сатып аламыз. Ағай. Шынның ақшаға ма дейін түсініп тұрсыз қой, продукт алып сат соң ақша. Последний были. Ондай болса полиция қызметкерлерін шақырам, солармен сөйлесіңдер. Туа, ағай. Келсек шағайын бір деген. Қазақ біз ғой. Иә. Не дейсіңдер? Сіз қанша дейсіз? 10 000. База жоқ аға, сіздің келісіңіз штрафтан қымбат қой. Жарайды ғой. Штраф төлесек жібересіз қой. Сендер ұстап, не қылам? Достар, барлықтарыңызға сәлем. Бізде хабарлама. Командамыздағы Мандей ауруға шалдықты. Сол үшін біз сіздерден көмек сұрап, біз оған спор ашайын деп жатырмыз. Ей, не айтып отырсыңдар сендер? Қуасыңдар ма? Айттың ғой, қарсы болады деп. Не қарсы болады? Қайда қарсы болады? Мандей, назға ренжімеш. Біз білеміз сенің ауру екеніңді, сол үшін халықтан көмек сұрап, сбор ашып жатырмыз. Е, чоза ауру, чоза сбор? Сен ауыр жүрсің ғой. Бағана Арман мен Душанға айтқанды естіп қалдым. Рак дегенді. Е, ол мен гороскопта рак. Құдай сақтасын, бастарыңыз сыйма сендер, сау адамды ауру қылып, дақанса тыңдамайсың ба айтқан сөздерді? А? А онда шашыңды не үшін алайын деп жатсың? Е, мен армияға кеттім деп, сол үшін алдым шашымды. Сенбек. Інім. Сенбек. Кешірші. Я тебе сильно люблю. Мен де. Кешірші. Я не достоин такого братишка, как ты. А кишечник нормально, халагаш верно. Ух, сын, я дурак. Кишер же не Сембек. Я издевался над тобой, бил тебя. Марусин кишер, ты вот дай помай, пасха, кишер же. Эй, вы чё? Я не понял сейчас. А? Вы чё ржёте, а? Братан, а кыздар гнали бәріне? Мен армияға кетеді деген, анаяға кетеді деп ойлап қалғаны бар. И чё ты раньше не мог сказать? Мен мына жерде жылап отырмын ғой. На колени меня поставил. Мен реакцияңызды тексерейін дедім ғой, братан. Реакция ғой. Эй, вот те моя реакция. Қалай? Сенің реакцияң жоқ, кім ғой? Маған десең бар ғой, армияға бір жыл емес, екі жылға вообще
подводной лодке едік па? Понял ты? Осыдан бар ғой, магазинде күнде 100 рет баратын болсың. Не то что 100 рет, сен бар ғой вообще. Мен специально сен үшін магазин ашып қойдым, сонда жұмыс істеп жүресің ғой. Понял ба? Болды братан, түсіндім ғой. Бәрі ертең кетіп барады, до конца барамын. А вы что стоите, а? Приколиски. А? Что, смешные такие, что ли? Убежали в комнату, быстро. Быстро, быстро, быстро! Сон это? Столько времени. Блин, нормально, чистись. Э, а вы где ходите? Когда же сюда не месяц? Зона дан шахтак. Что за зона, э? О, Олега, дүкенге барып келатқан біз ғой. Дүкенге барып келатқан. Дүйсенбек шығарып салға дастархан жайын дегенбіз. Базар жоқ дейді. Еще сыйлық алдым саған, естелікке. Еще сыйлық алдыңдар ма? Иә, қазір. Шоколад. Шоколад па еще. 5000 теңге тұрады мына шоколад. Е, аузыңды жап та, жай жей берсең. Е, аузыңды сен жап. Е, не мынаның бәрін мына жерге жинап тастағансыңдар. Орында қойып қойыпсыңдар мына жерге. Вы че, е-мое? Потом телефондарды алыңдар да жұмыс істеңдер. Резко, резко, давай! Осы жұрттың үйінде телефон таста дейді, мында бізде наоборот. Соны айт. Е, жаңын шығарам қазір, е! Провод, провод, мына өзінше алып қалыпты ғой. Е, сенде қайда? Білмеймін, Алик аға. Кім біледі мынау? Мынау үйде біреу бірдеңе біле ма? Е! Девочки, че вы натворили? Хорошо, что все обошлось. Әскерге кетіп бара жатыр ғой. Сағынып жыламайсың ба? Ага, бүгінгі жылағаным жетеді. Сосын это же лучше, чем было. Дүйсенбек, Дүйсенбек деп комнатамыз жинамай кетіппіз ғой. Ну, үй жинауды ұмытып кеттік қой. Айтпақшы, Сэнди қайда? Бүгін целый день көрінбеді. Бүгін кешке бір жаққа шығып бара жатқан. Қыздар, мынау кімнің қорабы? Бізде мұндай бар ма еді? Сэнди деп тұр ғой, соңғы шығар. Ашып қарасайшы. Қыздар. Келмейтіндім да дағылма.